Барлығыңа сәлем! Қазір мен өз қолымнан жасалған автодомигімді көрсетемін. Міне, мынандай есігі бар оның, бұл айдайтын жері, отыратын жері, мыналар дөңгелектері айдай және бұл есігі, мынау үйшігі, ал мынау алды. Енді міне, мынау терезесі бар, мынандай үлкен терезесі бар. Мына жерде отырып машине айдайсың және қасында құрбылары отырады. Мына жерде де есік бар, осы жерден де кіруге болады, ал мына жерде есік жоқ. Сонда қазір ішін көрсетемін. Міне, бұл үсті ашық, бұл отыратын жері, міне, мынау рөлі айдайтын, мынау үлкен терезесі ашық тұрады өзі, мұны қасында біреу отыруға болады. Енді және де мынау өзінің үйі, міне, үйі, мынау кровати, осы үйінің хозяины, оның аты Флаттершай. Мынандай жұмсақ заттары бар, оның терезесі бар мынандай және сурет салатын краскасы бар, мынандай үстелі бар және қуыршағы бар, Золушка деген, және оның мынандай пирог тамағы бар. Мынау оның подставкасы және тарағы, ал мынау оның салған суреті, ол сурет салғанды ұнатады. Міне, болды, үйін таныстырып болдым. Енді мынау телевизор, одан заттар қарап жатады. Мынау кровати, мынау гүлі, өзінің өсіріп қойған. Енді таныстырып болдым, сау болыңыздар. Егер де менің автодомигім ұнаса, лайк басып кетіңіздер және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар, подписаться етіп кетіңіздер. Сау болыңыздар.